Сайлаудың сәтті өтуі оның ұйымдастырылуына тікелей байланысты. Бұл орайда еліміздегі саяси науқанды өз деңгейде өтті деуге болады. Ұялы операторлар бірыңғай байланыс орталықтары халыққа жиі-жиі хабарлама жіберіп, дауыс беруден қалыс қалмауға шақырып отырды. Бұл сайлаудың саяси тұрғыдағы ерекшелігінде саясаттанушылар жоғары бағалап отыр. Бір азамат, бір тұлға 7 жыл мерзімге бір рет қана сайланады. Бұл соңғы конституциялық реформадан кейінгі президентіміздің бастамасымен болып жатқан өзгерістердің басы. Биліктің ауыспалылығын, монополияны болдырмау, мынау саяси институттар арасындағы бәсекелестік пен өзара тежемелі мемлекеттік басқару принциптерін қалыптастыру мақсатында болып жатқан процесс деп қабылдаған дұрыс.